Assalamu alaikum, kadirli dostlar. Bugün bir biz için erekşe gün bolup otur. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Всем привет, меня зовут Сыздыков Айдар. Мы вот сегодня собрались здесь группой гражданских активистов, политиков. Нас позвали в гости Тарат Кушев, бывший политический заключенный. Вот мы сегодня встретились, очень хороший повод для встречи. Вот. Здесь собравшиеся есть представители оргкомитета оппозиционной партии «Алла Казахстан», которую я полностью поддерживаю, их идеи, потому что этих людей мы неоднократно видели, их активную деятельность в Казахстане на поприще оппозиции, с борьбой с коррупцией и так далее. И, соответственно, я поддерживаю, но так как у меня есть запрет на определенный вид деятельности, я не могу сейчас активно в этом участвовать, вот, но поддержка моя будет разнообразная. Алла Казахстан. Армыз Казах елі. Мен Ачон Бесхожмир бол. Алла Казахстан партиясын қолдайм. Ашықтан ашық бай мүшесі болмаған мен де. Не себебі біздің қылмыстың 405 бап бойынша ішікте болып қалған саясат аралас болжөнде. Митингке шықпау, саясат қарап сөйлеу, сол үшін мүшесі бола алмаймын, соның кесірінен. Бірақ қолдаймын Алла Қазақстанды. Себебі бұл жерде мүшесі болып жүрген бүкіл белсенділер жаңағы көзге түсіп сенімді адамдар, осы шынайы күресіп жүрген адамдар. Мен сол үшін ғана қолдаймын Алла Қазақстанды. Салем, Казахстан. Я Сабитов Абек. Сегодня мы находимся у гражданского активиста и бывшего политзаключенного Кайрата Кылышева. Я и сам только недавно был освобожден из мест лишения свободы, и я очень был рад и обрадовался то, что наша борьба с политическим инфантилизмом, с тотальной коррупцией, с тотальным беззаконием продолжается, и на данный момент вот организаторы партии «Алға Қазақстан», я их полностью поддерживаю, но, к сожалению, по известным нам причинам, я не могу принимать какие-то активные действия. Так что, Алла Казахстан. Мне бүгін Қайрат бауырымыздың үйінде қонақта отырмыз. Рахмет қонаққа шақырғаныңа. Мне белсенділердің барлығы бас қосып отыр екен. Мне Жасар ағамыз бастаған Алға Қазақстан партиясының ашылып жатқанын естіп жатырмыз. Бәріміз көріп отырмыз YouTube-тардан. Осы Алға Қазақстан партиясын қолдаймын. Бірақ менде қазір соттың үкімімен пробация шектеу қойылған. Сол үшін мен қосыла алмаймын, бірақ қолдаймын. Рахмет. Алға Қазақстан. Ассалауму алейкум, қазақстандықтар. Міне бүгін әр өңірден, әр қаладан белсенділер қонаққа шақырып отырмын. Осы абақтыда отырған кезде осы белсенділер, осы халық қой, енді халық болғаннан кейін мені қолдап, осылардың арқасында уайымдамай отырдым. Бас қосып отырмыз. Алға Қазақстан деген партия ашылып жатыр екен. Өз былай ішкі жан дүниеммен былай айтқанда қолдаймын. Енді өкінішке орай менде қазір соттың үкімімен шектеу қойып қойды. Сондықтан мен қазір уақытша қосыла алмаймын. Сол рахмет сіздерге, белсенділер. Сол Алға Қазақстан. Ассаламу алейкум, қадірлі достар. Бүгін бір біз үшін ерекше күн болып отыр. Өйткені осы жақында ғана түрмеден бостандыққа шыққан, ұзақ уақыт қиындық көріп, әртүрлі қудалау, қуғын сүргіннің бетін көріп, өзіміздің ортамызға оралған Қайрат бауырымның үйінде отырмыз. Қайрат бізді арнайы осы дастарханға шақырып, басымызды қосып отыр. Бұнда жиналып отырғандар әншейін ғана тек көшеде жүрген адамдар емес, белсенділер, күрескерлер, өздерін осы күресте дәлелдеген азаматтар. Сосын енді оның ішінде әсіресе мен үшін өте жағымды жағы, біздің осы қазір қолға алып құрбатқан Алға Қазақстан партиясын қолдау жөнінде азаматтар айтып жатыр. Өздерінің пікірлерін айтты. Бірақ енді арасында баса назар аударғаны, өкінішке орай, айғайсыз да қазір шектеумен жүр.
соттың шешімімен тікелей біздің әрекетімізге, ісімізге араласуға мүмкіндіктері жоқ. Бірақ қолдайтындарын білдіріп отыр. Ал енді меніңше ол заңдылық. Өйткені бұл азаматтар қайғайсы да осы күреспенен өздерін көрсеткен дәлелдеген азаматтар. Сондықтан ал біздің партия ол оппозициялық партия. Қазіргі құрылып жатқан әр түрлі партиялардың арасында өзін оппозициялық парламенттік саяси партия деп мәлімдеген жалғыз партия. Сондықтан біздің партияны қолдау әрине ол меніңше заңдылық. Мен мысалға өзім таңғалар едім. Егер 405 пенен шектеуде жүрген қазір түрмеден шыққан азаматтар басқаша болып кетсе, онда ол онша жазаспас еді. Ал енді сондықтан шын күрескерлер біздің партияны қолдайтынына ешқандай күмән жоқ. Осығандай солай болды, әрі қарай да солай болатынына ешқандай менің күмәнім жоқ өзімнің. Сондықтан сіздерге үлкен рахмет. Біздің күресіміз жалғаса береді. Осындай азаматтар бізді қолдап көбейе берсе, бізге керек сол. Демек, егер партия барша халықтың қолдауын тапса, ал оған да мен ешқандай күмәнданбаймын. Өйткені халық біліп отыр қандай партияның кім үшін, не үшін құрылып жатқанын. Сол себептен баршаңызға үлкен алғыс айтам осы партияны құрушы бастаушы ретінде. Баршамыздың жолымыз ақ болсын, ашық болсын. Сол күресіміз баянды болсын, жемісті болсын. Сол жеңіске жетейік. Өйткені біздің басты мақсатымыз алда уақытта осы партияны тіркетіп, құдай қаласа біз содан өтіп, ар жағында партияны құрамыз. Сосын әлбетте алға мақсаттарымызға жету үшін парламентке кіру үшін күресеміз. Тіркетеміз. Парламентке кіріп, сонда жұмыс істеп, сол мақсаттарымызға жетсек, о ар жағында парламенттік республикада алыс болмайды деп есептеймін мен. Өйткені біздің басты мақсатымыз демократиялық шын мәнінде жолмен жүріп отырып, парламенттік республика құрсақ, Қазақстанның баратын жері қазіргі бүгінгі таңдағы ең дұрыс жолы сол. Соған Алла Тағала жеткізген. Ал баршаңызға енді аман есен болып, осы мынау шектеулерден өтіп, ертең еркін осындай саяси тірліктерге қатысу мүмкіндігін алыңыздар. Бүкіл елдің азаматтары сияқты бәріміз бас қосып, алға Қазақстан. Алға Қазақстан.